Бүгін Қазақстан Республикасы сайлауды бақылау жөндегі Республикалық қоғамдық комиссияның әр өңірдегі мүшелері өз жұмыстарын қорытындылады. Атырау, Шымкент, Өскемен және солтүстік Қазақстан облысының өкілдері тікелей байланысқа шығып есеп берді. Жалпы парламент мәжілісімен барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарын сайлау үрдісі барысында өңірімізде ешбір заң бұзушылық тіркелмеген. Тілшіміз жалғастырады. Наурыздың 20-сы күні күллі Қазақстан жұртшылығы бір адамдай сайлауға қатысып өз таңдауларын жасады. Ал бұл шараның айнаға тесіс өтуін Қазақстан Республикасы сайлау алды бақылау жөндегі Республикалық қоғамдық комиссия мүшелері бақылады. Саяси науқанның нәтижесі белгілі болған соң республикамыздың батысы мен шығысына оңтүстік мен солтүстік аймақтарының бақылаушылары тікелей қосылымға шығып, Республикалық комиссияның төрағасы Нұрлан Ерімбетовке жағдайды баяндады. В рамках деятельности Республиканской общественной комиссии по контролю за выборами біздің өңірде саяси науқан өте жоғары деңгейде өтті. Мониторингте жиі жасалып тұрды. Бәрі талапқа сай жүргізілді. Шара барысында ешбір заң бұзушылық тіркелген жоқ. Барлық ақпаратты біз бұқаралық ақпарат құралдары арқылы халыққа жеткізіп отырдық. Наурыздың 20-сы күні республика бойынша 10 мыңға жуық байқаушы жұмыс істеген. Оның 697-сі солтүстік өңірде қызмет еткен. Была хорошая связь с ЦОНом. Негізінен мұндай үлкен науқанда ұсақ-түйек қиыншылықтар кездеспей қоймайды. Мәселен, кейбір тұрғындар дауыс берушілер тізімінен табылмаған. Бұл түйткіл халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы шешіліп жатты. Сайлау комиссиясының жетекшілері сайлаушылардың мекен жайларын растайтын анықтамалар мен жеке куәліктерін сұрап, оларды тізімге тіркеп отырды. Бұл сайлауда өз таңдауын солтүстік қазақстандықтардың 81,5% жасаған. Әйгерім Ержанова, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.